17 тамыздан бастап балабақшаларда кезекші топтар жұмысын бастады. Мектепке дейінгі білім беретін мекемелердің барлығы санитарлық талаптарды қатаң сақтау керек. Сондықтан олар бүлдіршіндерді қабылдамас бұрын толықтай дезинфекциялаудан өтті. Балабақшаға балалар міндетті түрде денсаулығы туралы анықтамамен қабылданады. Сонымен қатар карантиннен кейін келген бүлдіршіндер санитарлық ережелерге сәйкес айналасында вирустық жұқпалы аурулармен ауыратын адамдар жоқ екенін растайтын эпидемиологиялық орта туралы анықтама беруге міндетті. Тәрбиеленушілерін сағына күткендердің бірі Ақбота балабақшасының ұжымы. Бүгіні мекеме балалардың 30%-ын қабылдады. Алдағы күндері бүлдіршіндердің санын 50%-ке жеткізбек. Балабақша талапқа сәйкес сақтық шараларын қатаң ұстануда. В соответствии с постановлением номер 27 от 14 августа текущего года. 14-ші тамыздағы номер 27-ші қаулыға сәйкес Петропавл қаласының барлық мектепке дейінгі ұйымдарында кезекші топтар ашылды. Бұл топтарда 15 баладан аспау керек. Ғимарат, барлық кабинеттер, ойын алаңдары, сондай-ақ серуендеу аумағы толықтай дезинфекциялаудан өтті.